Өтіріктің құйрығы бірақ тұтам. Бір емес бірнеше ауылдың жұртын алдап, 4 жылдай олардың ақшасын жымқырып келген Алматы энергосбыт мекемесінің инженері ұсталды. Алаяқтығы дәлелденіп, сот шешімімен ол 5 жылға қамалды. Елді ағауыз қылған қызметкер өкілеттігі болмағанына қарамастан, Қарауой, Қуат және Өтеген батыр елді мекендерінің тұрғындарына жалған түбіртектер беріп, жарық үшін төлем алып, түскен қаражатты қалтасына басып отырған. Жұмыс қарекетін жасыру үшін ол дереккөздер базасына әріптестерінің логинін қолданған екен. Сотқа дейінгі тергеу барысында агенттіктің Алматы облысы бойынша департаменті аталған ауылдардың 150-ден астам тұрғындарын электр энергиясынан ажыратуға жол бермеуге, сондай-ақ 16 миллион теңгеге жуық сомадағы залалды өтеуге шара қолданды.